Өткен жылдың шілде айында антибиотиктер, витаминдер, жүрек қан тамырларына арналған препараттар және анальгетиктердің бағасы 10%-ке өскен. Бір айта кетерлігі, соңғы жарты жылда елімізде 53 миллиард теңгенің дәрі-дәрмегі шығарылып, өткен жылмен салыстырғанда өндіріс 23%-ке артқан. Десе де, бұл сұраныстың толық қамтамасыз етуге жеткіліксіз. Мысалы, отандық өндірушілер антибиотиктерге деген сұраныстың 12%-ін, ал витаминдер мен провитаминдерге деген сұраныстың тек 5%-ін қамтамасыз етеді. Сондықтан сала шетелдік компаниялар шығаратын фармацевтикалық препараттардың қымбаттауы Қызылорда, Ақмола, Алматы және Маңғыстау облыстарында байқалады. Астана халықаралық қаржы орталығындағы AIX биржасының ақпараттық және кибер қауіпсіздік жүйесі халықаралық талаптарға сай. Бұл туралы орталықтың баспасөз қызметі хабарлады. Сауда алаңының есеп айырысу, тіркеу және депозитарлық қызметтерді қамтитын ақпараттық қауіпсіздікті басқару жүйесі халықаралық тексеруден сәтті өтіп, сәйкестік сертификатын алған. Израильдің стандарттау институты тарапынан берілген сертификат биржаның қауіпсіздігін растайды. Еске салсақ, AIX сауда алаңы 2017 жылы Астана халықаралық қаржы орталығын дамыту шеңберінде құрылған. AIX өз инвесторларының, клиенттерінің және серіктестерінің мүдделерін қорғау үшін қажетті шара ретінде өзінің негізгі бизнес процестері мен ақпараттық ресурстарын сертификаттаған Орталық Азиядағы санаулы ұйымдардың бірі. Біз қол жеткізген сертификаттар AIX сауда алаңы мен құрылған экожүйеге деген сенімнің жоғары деңгейін қамтамасыз етіп, растайтынына сенімдіміз. АКШ федералдық резервтік жүйесі пайыздық мөлшерлемені тағы төмендетті. Көптеген сарапшылар болжағандай, пайыздық мөлшерлемені 1,75-2%-ке дейін түсірді. Бұл шешімге байланысты пікір білдірген федералдық резервтік жүйе басшысы Джером Пауэль АКШ экономикасында ішкі қауіптің жоқ екенін мәлімдеді. Айта кетейік, биыл АКШ-тың федералдық резервтік жүйесі пайыздық мөлшерлемені осымен екінші рет төмендетті. Ал монетарлық саясаттағы мұндай өзгерістер инфляция, доллар бағамына және жалпы әлемдік экономикаға әсер етеді. Дегенмен сарапшылардың бірі доллар арзандайтынын айтса, америкалық валюта нығая түседі дейді кейбір сарапшылар. Яндекс такси қызметінің құны 7,3-8,5 миллиард долларға бағаланды. Forbes келтірген ақпаратқа сәйкес, ірі инвестициялық банктердің есебінде осындай сома көрсетілген. Жалпы танымал такси қызметінің нарықтағы құны 12,5 миллиард доллар. Bank of America сарапшылары инвестициялық банктердің арасында Яндекс таксиге ең жоғары баға берген. Бір қызығы, осыдан 2 жыл бұрын Uber-мен келісімшарт жасаған кезде компания құны 2 есе арзан болған. Алдағы уақытта Яндекс такси өз акцияларын құнды қағаздар нарығына шығаруды жоспарлап отыр. Соңғы ақпарат. Қазақстан қор биржасындағы доллар құны 386 теңге 82 тиынға тең. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 387-388 теңгеге сатып алуға болады. Мендегі ақпарат легі осындай. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Ғазиза. Жаңалықтарымызды қарай жалғастырамыз.